шүпірекке түйіп, талай өлімнен аман қалып, Варензорға оралса, кішкене қызы оның аман келгеніне қуанудың орнына, неғып соғыста өліп қалмадың, сенде әкем жоқ деп жылап, бұны естіген сарбас аман қайтып келгеніне шынымен қатты өкінеді. Әсілі сарбастың екі қызы және сұлу әйелі бақытты отбасы бар болып, бірақ әскер болғандықтан бір күні Афғанстанға соғысқа шақыртылып, отбасындағыларды қимаса да амалсыздан бұйрық болғандықтан соғысқа аттанады. Бірақ ол соғысқа келіп көп өтпей бір құпия міндет тапсырып алып, міндет өтеуге кетіп бара жатқанда ұшақтарына оқ тиіп теңізге құлайды. Әрі көп өтпей сарбастың әйелі болған Ойпангүлге әскери істер органының адамдары келіп, қаралы хабар жеткізіп, сарбастың соғыста құрбан болғанын айтып, бұны білген Ойпангүл шарасынан егіліп, кеше ғана нұрлы болашақта бірге армандайтын сарбастың мезгілсіз кеткенін қабылдай алмай, содан кейін күндері қайғыдан бас көтер алмай, тек сарбастың бұрынғы кезде кескіндерін көріп өзіне жұбаныш тауып жүреді. Фильм ұнаса ақша жүрек беріп, мені қосып алыңыз. Келесі мазмұнда тіпті де керемет киноларды жаңалайтын боламын. Сарбасқа аза білдіру салтында әскери қолбасшы Ойпангүлге сарбастың тірі кезінде жазып қалдырған хатын тапсырып, бұл хат сарбастың өзіне жазған ең соңғы хат екенін білсе де, Ойпангүл хатты ашуға батылдық ете алмаумен бірге сарбас тірі шығар деген үмітпен алданады. Бірақ арадан күндер зулап, айлар аунап, бірнеше ай өткенде де сарбастан ешбір хат хабар келмегендіктен, Ойпангүлдің көңіліндегі сарбас тірі шығар деген әлсіз үміті де бірте-бірте өшіп, асына жазылғанына көнбестен басқа амал жоқ екенін біледі. Қайта осы кездер сарбастың інісі болған Том жеңгесі мен балаларға барынша көмектесіп, сарбастың жоқтығын білдірмеге тырысып жүреді. Алғаш Ойпангүл Томның өздері үшін бірдеңе істеп беруін қаламай, сарбасқа деген сағынышқа қамалып жүргенімен, уақыттың өтуіне байланысты Том Ойпангүлдердің үйін жасап беріп, қолынан келген көмегін аямай барынша көмектескендіктен, екеуінің байланысы барған сайын қоюласып, балалар да Томды өз әкелеріндей көріп, әрі бірте-бірте Ойпангүл мен Томның арасында сезімде пайда болып, негізі бір отбасының адамдарына айналып кетеді. Бір күні Том балаларды сыртта ойнатып, бұларды көрген Ойпангүл іштей сарбасқа адал бола алмадым ба деп ойлағанмен, балалардың мәз-мейрам болған бейнесіне қарап, бәлкім бұл таңдауымда дұрыс шығар деп ойлап тұрғанда, оның ойын тосын келген телефон бөліп, телефонды көтеріп, қарсы жағының айтқанын естігенде, не күлерін не жыларын білмей тұрып қалады. Себебі телефонның қарсы жағындағы адам Ойпангүлге сарбас тірі екен, елге қайтып келе жатыр деген хабарды жеткізген еді.